Елордада балалар әлемнің суретін салады 2013-2014 атты байқау өз мәресіне жетті. Фестивальге 3-17 жас аралығындағы 4000-ға жуық жас өз суреттерін жіберген. Финалға 700-ден астам бала өтті. Ал Қазақстан, Түркменістан, Өзбекстан, Қырғызстан мен Тәжікстаннан келген 150 жас суретші түрлі тренингтер мен шеберлік сағаттарына қатысуға мүмкіндік алды. Қатысушыларға дипломдар мен бағалы сыйлықтар берілді. Айта кетейік, бұл фестиваль алғаш рет 2010 жылы өткен болатын. Мен осы фестивальға бірінші рет қатысып отырмын. Осы қатысу үшін сурет салғанда Париж қаласында, Францияда сонда сурет салдық. Сол суретімді осы жобаға жібердім. Мен суретімде Париждің бір шет қаласының шетіндегі бір кварталды салған, акварельмен салған. Фестивальға қатысып, көптеген осы Орта Азияның мемлекеттеріндегі балалармен танысып, өте жақсы араласып кеттік. Маған өте ұнады. Как дети видят мир. Балалардың әлемге деген көзқарасы ерекше. Біз оларды қолдауымыз керек. Бүгін Астанаға келген 150 баланы біз осында марапаттадық. Ал қалған жеңімпаздарға сыйлықтар мен дипломдарын жібереміз.